Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін ана тілі оқулығының 7-ші сабағын өтетін боламыз. Сабақ басталмас бұрын мен арнама тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңдар. Бүгінгі 7-ші сабақ дауысты және дауыссыз дыбыстар. Бірінші жаттығу: мәтінді мәнерлеп оқы. Қыс: өзенді көлді мұз жапты. Қалың қардан шөптің басы көрінбейді. Орман ішінен құстарды көре алмайсың. Қоян күндіз жасырынады. Түнде ғана жас ағаштарды кеміріп жүр. Қысты күні үй хайуанаттарына да бапсыз. Иелері жылы қораға шөп салып бағып қағады. Адамның өзі де суықтан қорғанады. Үйіне от жағады, жылы киім киеді. Авторы Міржақып Дулатов. Бапсыз деген сөзді қалай түсінеміз балалар? Жайсыз, қолайсыз, иә? Қыста орманда, өзен, көлде қандай өзгеріс болады? Оның себебі неде деп ойлайсың? Оның себебі қыста орманда өзен, көлдердің барлығы мұз басады, күн суық болады, айналаның бәрі қар болады. Аңдардың көбісі ұйқыға кетеді. Басқа аңдар туралы не білесің дейді. Біз мысалы басқа аңдар туралы құстар жылы жаққа қарай ұшады. Аюлар қыстық ұйқыға кетеді. Екінші жаттығу: көп нүктенің орнына тиісті әріптерді қойып, сөздерді көшіріп жаз. Өзен, күндіз, қысты күні, киім. Сөздердегі дыбыстардың қайсысы дауысты, қайсысы дауыссыз екенін айт дейді. Яғни Ö дауыссыз, З дауысты, Е дауысты, Н дауыссыз. К дауыссыз, Ö дауысты, Н дауыссыз, Д дауыссыз, Э дауысты, З дауыссыз. Қысты күні деген сөзде Қ дауыссыз, Ы дауысты, С, Т дауыссыз, Ы дауысты, Г дауыссыз, Ö дауысты, Н дауыссыз, Э дауысты. Киім дегенде К дауыссыз, И, Э дауысты, М дауыссыз. Үшінші жаттығу: сурет бойынша сөз жұмбақты шеш дейді. Яғни бірінші бізде қоян, екінші шырша, үшінші сауысқан. Содан қыс деген сөзіміз шықты.